Шыңғысхан ешқашан моңғол бола алмайды. Не себепті? Революциядан кейін, патшалық Ресейден кейін жүйіттік КСРО, яғни жүйіттік большевиктер, олар жүйіттер болған, олар орыстар емес. Бүкіл әлемді, жарты әлемді емес, бүкіл әлемді расында да Оңтүстік Америка мен Солтүстік Америкаға да өтіп кеткен болатын Құбылайдың ұрпақтары. Мен сіздерге алдыңғы видеода көрсеткем, деректермен, фактылармен, жаңағы ағылшындар жазған фактылар 19 ғасырда, сонымен қатар Николас Витсонның 17 ғасырдағы 1688 жылы жазылған «Шығыс және Солтүстік Тартария» атты еңбегіндегі фактілерді көрсеткен. Құбылай ханның Көк хан деген ұлы, сол олар Көк хан депті, Беринг бұғазы арқылы қысты күні мұз қатқан жерді үстінен, мұз қатқан жаңағы бұғаздың үстінен көшіп өтіп кеткен Солтүстік Америкаға. Солтүстік Америкадағы көптеген үндістердің генетикасы 13 ғасырдағы түркі балаларымен, яғни түркі халықтарының генетикасымен бірдей. Оңтүстік, жаңағы Солтүстік Америкадағы үндістердің тіліндегі ұқсас сөздер сол 15 ғасыр, сол 14 ғасыр, 13 ғасырда енген сөздер. Оны бізге қалай 2000 жыл бұрын, жаңағы 20 жыл барған деп айтады, оның бәрі өтірік. Негізінде түркі баласы ол жақпен әр кезде қарым қатынаста болған. Өйткені сол анау Перу деген жердегі пирамидаларда түркінің жазуы бар екенін, яғни түркінің сөздері бар екенін барлығы біледі. Сол із арқылы Шыңғыс хан ұрпақтары қайтадан өтіп кетіп тұр ғой. Анау Иса пайғамбар заманынан 200 жыл бұрынғы пирамида. Ал жаңағы кімдер барған? Шыңғыс хандардың ұрпақтары, Шыңғыс ханның сол халқының ұрпақтары 13 ғасырда барды, сол ізбен барып тұр, көрдіңіздер ме? Яғни Солтүстік, Оңтүстік Америка адамзатқа әрқашан да белгілі болған. Оны жаңағы кімдер деуші еді, дүние жүзін құпия жолмен жаулаушы жаңағы Тевтон ордені, яғни масонға айналған, сатанистерге айналған орден, оны жаңа Христофор Колумб ашқан етіп көрсеткен. А шындығында ол Солтүстік Америка, Оңтүстік Америка құрлығы әр кезде түркі баласының, былай айтқан кезде, анық айтайық, тиесілі жер болған, постоянно барып тұрған да. Вот содан жаңағы орыстардың географиялық қоғамы революциядан кейін дүние жүзін расымен де осы халыққа деген халық жаулап алды ма деген мақсатпен зерттеу жүргізген ғой. Содан ол еңбектің нәтижесі 1926 жылы «Батыс Моңғолия және Уранхай өлкесі» деген атаумен жария етіледі 1926 жылы. Орысшасы «Западная Монголия и Урянхайский край» деп аталады. Экранда титульный листін көріп тұрсыздар. Сонда жазылған дерек бойынша ғалымдар, жаңағы тіміскілеп жүрген ғалымдар, жаңағы Ресейдің жаңағы жүйіт ғалымдар, жергілікті халықтардың, сол жақтағы халқа деген халықтың негізгі құраушы, негізін құраушы халық, халқа, жаңағы өздерінің атауымен аталған халық, солардан сұрайды ғой, руларын сұрайды, ешқайсысы ру білмейді. Шыңғыс хан сұрайды, ешқайсысы білмейді. Содан бұлар бір шалдан сұрайды екен енді: «Айтыңыз енді, руыңыз кім?» – деп. Ол: «Білмеймін», – дейді. «Бірақ мен білуімше, осындай рулар болу керек», – деп, ол қосындардың атын айтады екен сол жақта тұрып жатқан. Міне, экранда көріп отырсыздар сол. Бұдан басқа 1965, 1967 жылдарда СССР кезінде үлкен еңбектер жазылады. Сол кезде, міне, экрандарда көріп отырсыздар, олардың сол кездегі ру атаулары, яғни ру дейді, бірақ ұлыс атаулары негізінде, соны ру қылып көрсеткен ғой, ру қылып берген. Вот сондықтан айтарым, Шыңғыс хан ешқашан моңғол бола алмайды. Бұлардың ішінде бірде бір қият, найман, керей, жалайыр деген ру көріп тұрған жоқсыздар. Қоңырат дей ме, оның бәрін көріп тұрған жоқсыздар, өздеріңіз де тізімде көріп тұрсыздар. Бұлар тибеттік халық, бұлар Тибеттен келген, негізінде Тибеттен ауып келген. Және олардың жылқыларының породасы да, аты да тибет пони деп аталады, гималай пони деп аталады. Ал не, моңғол жылқысы деп бізге көрсетіп жүр ғой мақтап, ол моңғол жылқысы жатпайды. Моңғол жылқысы жаңағы Карпини жазып жүрген, Плано Карпини, 14 ғасырда, ол жабы. Ал соғыс жылқылары қазанаттар болған, қазанаттар болған. Және сол туралы деректі тағы да экрандарыңызға қоямын, өздерің оқыңыздар, 13 ғасырдағы еуропалықтар жазған аттар қандай болатындығын.